Өңірде құрылыс қарқынды. Панфилов ауданында алдағы 3 жылда 500 баспана қолданысқа беріледі. Көпқабатты тұрғын үйлердің 6 Нұркент шағын ауданында салынып басталды. Бесқабатты бұл баспаналар құрылысы толығымен аяқталып қалды. Жаңа жылда бірден 120 отбасы шаңырақ шаттығын тойлап, жаңа пәтер кілттерін алады. Құрылысы 2020 жылы басталған тұрғын үй әлеуметтік осал топтағы азаматтар көпбалалы отбасыларға үлестірілмек. Жылу жүйесінің қосылу нүктесінің өзгеруіне байланысты жобаға түзетулер енгізіліп, қазір жұмысты толығымен қарқынды жұмыстар жүргізіліп жатырмыз. Жылуға жоспарлап осы 1-2 күнде қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Толығымен қосылғаннан кейін, жылуға қосылғаннан кейін бұл үйлер пайдалануға жаңағы халыққа әлеуметтік осал топтарға беріледі. Жаңа үйге көршілес тағы 60 пәтерлі қос тұрғын үй салынып басталды. Біреуінің құрылысы ортасына жетті. Екіншісін келерге жылдың мамырына дейін табыстау жоспарланған. Баспаналар 1-2-3 бөлмелі 35-55 шаршы метр аралығында. Мердігері техносынап жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биылға бөлінгені 880 миллион теңге. Қазіргі таңда 75 адам жұмыс істеп жатыр объектіде. Кладка, вентиляция, гипсогордон, кровля, парапет, есік терезе қойылып жатыр. 2022-де көктемде өткіземіз. Көктемге дайын болады. Қазіргі таңда черновой левкас шығып жатыр, чистовой левкас, ауа райына қарасып жо бәрін. Нұркентте алдағы 3 жылда тағы баспаналар сан артады. Тап осы аумақтан 60 пәтерлі 8 тұрғын үй салынады. Жобаның қағаз нұсқадағы сызбасы әзірге дайын. Қаржысын өңірлік бюджет мақұлдаса, келер жылы үйлердің құрылысы басталады. Осылайша таяу болашақта 480 адам қоныс тойын тойламақ. Жаңа жобалық сметалық құжаттарға бюджеттік өтінім берілді. Административтік бюджет программа. Осылер қаражатын толығымен қарастырса, 2022 жылы тағы да 60 пәтерлі 8 үйдің құрылыс монтаждық жұмыстарын жүргізуге жаңа ПСД дейді жобалық сметалық құжат бастаймыз. Теміржолшылар кенті саналатын Нұркентте бүгінде құрылыс қызу. Шекара маңындағы шағын қалада 2035 жылға қарай 980 бала баратын 20 балабақша, 3000 астам оқушы оқитын 16 мектеп салынады деп жоспарланып отыр. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан.